сондай ақ мемлекет басшысы біркен ұлттары ұйымы дүниежүзілік туристік ұйымының бас хатшысы зурап Кашвилиді қабылдады президент бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ашылу салтанатына қатысқаны үшін оған және юн вто делегациясына ризашылығын білдірді бұл ауқымды шара халықтар арасындағы достықты нығайтуға қазақстанның имиджін ілгерілетуге еліміздің бай мәдени тарихын мұрасын дәріптеуге септігін тигізетінін атап өтті ал бас Зурап зура қонақ жайлықтан танытқаны үшін мемлекет басшысына алғыс айтып бесінші дүниежүзілік көшпендер ойындарының ұйымдастырылу деңгейіне жоғары баға берді